Информационная продукция для детей, достигших 12 лет. Сейчас мы находимся на военно-морской базе, где служат настоящие мужчины, военные моряки. И мы познакомимся с их жизнедеятельностью. Начнем с музея. Мен 3-ші зәрелі капитан Унайбай Бесіркеп Жарылғасынылы, әскери теңіз институтының 2-ші түлегімін, 2009 жылы бітірген. Бұл әскери музей жайында тоқталып өтетін болсақ, бұл жерде әскери теңізшілер ардагерлердің суреттері бейнеленген, және біздің шетелден келген алып келінген сыйлықтары бар. Бұл музейде бұрын әскери теңіз институт болған. Содан көріністер бар, одан бөлек әскери теңіз базасының өмір тарихының белгілейтін ескерткіш заттары бар. Сонымен қатар бұл жерде әскери теңіз күштерінің киім үлгілерінің түрлерін белгілеген әскери погондар бар бұл жерде. Сендер әр елден біздің теңізшілер тек қана Қазақстан елінде оқымайды, онымен бөлек шетелдерде оқиды, Азия емес, Еуропадан да оқиды. Мысалға мына киім үлгісі біздің теңізшілердің қыстық киім үлгісі қара түсті болып келеді, және жазық киім үлгісі ол ақ болып келеді. Одан бөлек бұл киімдер офицерлік. Бұл теңіз офицерінің кортегі деп айтады, оны әскери теңіз институтының түлектеріне ғана беріледі. Әскери теңіз білімің болса кортег береді, дипломмен қосып шенімен бірге. Одан бөлек әскери теңіз институтының бұрын өмірінің ішіндегі бейне суреттері бар бұл жерде. Әскери теңіз институтының бірінші бастығы, бірінші тәжірибелі капитан Шукбутов Ахметжан Мәулетович бейнеленген. Әскери теңіз күштерінің қолбасшысы бірінші. Но сол әскери теңіз институтының бірінші құрылған жеке құрамы бейнеленген көрсетілген. Және ең алғашқы біздің әскери теңіз күштерінің туын алған мүмкін. Мына суретте мысалға қарасаңыз, 2006 жылы мен курсант кезінде менің суретім. Қазіргі біздің Оралдағы зауыт зенитіндегі біздің қазақстандық өзіміздің Барс 250 проектіндегі кемелеріміз қазіргі біздің қолданыста кемелер осылар. Аты жөнім Талғат Сейсенов, капитан-лейтенант әскери шеніндемін. Әскери теңіз күштері гидрографиялық қамтамасыз ету қызметіндегі гидрографиялық бөлімшесінің бастығы лауазымындамын қазіргі уақытта. Алматы облысы Көксу ауданының тумасы. Қазіргі таңда әскери теңіз күштерінің қатарында қызмет етудемін. 2021 жылғы наурыз айынан бастап аталған әскери бөлімшеде, аталған лауазымда отан алдында борышымды өтеп келе жатырмын. Жалпы отбасыңызда болды ма әскери адам? Жоқ, отбасымда әскери адам, форма киген адам болған жоқ. Алғашқы тұңғышы деп айтсам да болады. Атанам да бәрі өте мақтан тұтады, жоғары-жоғары биік белестерден көргісі келеді. Сол себепті отан алдындағы борышымызды аянбай өтеуге әрқашанда дайынбыз. Біздің бөлімшенің, біздің әскери бөлімнің негізгі мақсаты Каспий теңізіндегі теңізде жүзушілердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету болып табылады. Олардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін оларға жаңартылған, нақты жасалған теңіз карталарымен қамтамасыз етуіміз керек. Сол карталардың бастан аяғына дейін жасалуына біздің бөлімше жауап береді. Теңіз навигациялық карталары мына жерде Ақтау қаласы көрсетілген. Бұл карта түріндегі көріп тұрсыздар, ана жақта спутниктік жерсеріктік сурет осы Ақтау қаласының. Бұл біздің топогеодезиялық телімнің жүріп өткен жолын көрсеңіздер болады, теңіз жағалауын осылай белгілеп өтеміз біз. Подводный опасностьтардан осындай қауіптарды біздер картаға енгізіп қоямыз. Атама пирстің іші болғаннан кейін безопасность тоже. Безопасность. Мынан да қауіпті заттарды көреміз де, біздің карта тұрған, алдында сол жақ мониторда, оң жақ мониторда көрсетілген
картаға белгілейміз осындай кемелер осыларды көріп, мысалы, специально бойларға қоямыз, солармен оны немесе сол жақ қапталарын айналу деген. Алдымыздағы құрылғы HP сканер болып табылады. Бұл сканерден біз қағаз дан жасалған теңіз навигациялық карталарын сканерлеп, оларды растерлық карталар жағдайына келтіреміз. Аталған карталар бізде көрсетілген компьютерден бейнеленіп, осы картаның үстінде электронды ортада да жұмыс істеуге болады. Қолымызда мысалы белгілі бір ауданның картасы болмаса, тек қана қағаз картасы бар болса, сонда жағдайларда қолдану үшін осы аталған сканерден өткізіп, қолдануға мүмкіндік береді. Алматысы. Біздің төзімді үшін күресі оқу жаттық станциясы 4 бой контейнерден тұрады. Бірінші контейнер біз ол оқу сыныбы, және бастық бөлмесі, екінші бөлме киім осыр бөлмесі, және үшінші бөлме мына жерде командалық пункт бар бұл жерде, және өртпен күрес орны, және сумен күрес. Сумен күрес кеме дегендей бірдей айнымай салынған бүкіл системалар сырттан кемеге су кірген жағдайда соны қалай бітеу керек екен, қалай сумен күресу керек екен, соны үйретеміз осы жерде. Және өртпен күресу отсегі, бұл отсекте кеменің машиналық бөлімінде орналасқан агрегаттар бар. Бұл агрегаттар білеміз, өртке қауіпті үлкен вольтты тоқтар бар. Тоқ беріп, бұл жерде өрт шығуы мүмкін. Сол жағдайларда бұл жерде кәдімгі өрт шығып, практикалық жүзінде өрт сөндіргіштермен сөндіріп үйретеміз. Практикалық жүзінде қазір жеке құрамды осы жерде дайындалған, сіз көресіздер, жеке құрамға командамен шығарамыз. Учебная тренировочная станция по борьбе за живучесть предназначена для практической подготовки экипажа кораблей, катеров, судов и морских платформ к действиям по борьбе за живучесть, а также к навыкам применения аварийно-спасательного имущества для оперативного устранения аварийной ситуации по борьбе с пожарами и с поступлением внутрь корабля, катеров, судов и морских платформ воды в результате боевых и аварийных повреждений и при повреждении различных систем. Біздің кеме Барс 250 проектісінде, бұл кеменің толық көрінісі, төменгі палуба және бұл жерде жоғарғы палуба. Өрт шыққан жағдайда аңшетінің ТТХ-сы мына жерде жазылған, қалай қолдану керек. Әскери теңіз күштерінің оқу орта
орталығы төзімдік үшін күрес оқу жаттығы станциясында жауынгерлік дайындық жоспарына сәйкес мерзімді әскери қызметшілермен, яғни матростармен практика жүзінде әскери кемелердің төзімдік үшін күрес, оның ішінде өртпен және сумен күресу дайындығын оқытып үйретеміз. Бүгінгі таңда жеке құрамды дабыл бойынша көтеріп, зымыранды артиллер кемесінің қозғалтқыш отсегінде шартты түрде өрт шыққанымен күресіп қойылған тапсырманы нақты орындады. Алдағы уақытта әскери теңіз күштерінің әскери қызметшілерімен жауынгерлік жоспарына сәйкес әскери кемелер теңіз орықтарына және теңіз полигондарына атыс сабақтарына өткізілетін болады. Мен матрос Сатыбалды Сағи Жандосылы, Тараз қаласы Шу ауданынан осы Ақтау қаласына әскери борышымды өтеуге шақырылдым. Қазіргі таңда осы Ақтау қаласы 29-01 әскери теңіз күштерінде отан алдында борышымды өтеп жатырмын. Және де мен осы 29-01 әскери бөліне келгеніме ешқандай өкінбеймін. Мақтан тұтамын. Осы әскери бөлімде мен көптеген сабақтарды үйрендім. Және де біздің күнделікті өзіміздің жоспарымыз бар. Сол жоспар алқыры дайындалып жатырық. Мен әскерге келгелі көптеген жауынгерлік достарға достарды жолықтырдым. Және де болашақта Құдай қаласа әскери борышымды өтегеннен кейін біз ары қарай араласамыз деп шештік. Мен сіздерді әскерге шақырам. Және де бұл әскери борышты Қазақстанның әрбір азаматының әскери борышын отан алдындағы борышын өтеп шығу әр азаматтың, ер азаматтың ол парыз болып саналады. Енді осыны пайдалана отырып, өзім осы Жамбыл облысы Шу ауданы Көкқайнар ауылындағы құрдастарыма сәлем жолдаймын және ата-анама. Я матрос Поляцкий, призвался из Павлодарской области, города Павлодар. Служу уже более 2 месяцев в вооруженных силах, военно-морских силах. Служу гордо, не забывая родственников, звоню им каждый раз. И хочу призвать молодежь, чтобы также служила гордо, приобрела друзей себе в армии, служила с честью и достоинством. И хочу передать привет родственникам своим, бабушке и дедушке. Я Азнабакиев Максим Олегович, был призван с Восточно-Казахстанской области, с города Усть-Каменогорск, Глубоковского района. Селка Белоусовка. Призван был в военно-морские силы. Я с достоинством здесь служу. Я горжусь тем, что меня сюда призвали. Здесь нас обучают военному делу, совершенствуем свою физическую подготовку ежедневно. По выходным звоним родителям, передаем привет поселку Белоусовка. Призываю всех прийти и отдать долг Родине, ведь это священный долг каждого гражданина Казахстана. Тексерілді. Сізім бойынша 20 сапта тұрған 14 алтау тәуліп кезекшікте зот командир аға сержат Мүслімов.
Каптан мырза, 2-ші сотта жеке құрам тексерілді. Тізім бойынша 28 сапта 18 5 талып кезешетті. Каптан мырза, 3-ші сотта жеке құрам тексерілді. Тізім бойынша 24 сапта тұрған 20 взвод командир сержант Мажит. 1-ші сот жеке құрамы бақылау өткізу пункті бойынша кезешетті. Алып берік қолға. 2-ші сот жеке құрамына аумақ патруль, 3-ші сот жеке құрамы ескі тәртіп кезекшілерді бақылау алу керек. Бүгінгі ең басты мақсат жауынгерлік даярлық сабақтарында қауіпсіздік шараларын сақтау. Все, сақтаймыз. Болады, болады. Сейчас мы находимся на плацу. Здесь матросов обучают строевой подготовке. Давайте узнаем, для чего она нужна. Мен взвод командиры 1-ші сатылы старшина Усенгалиев Қуаныш Қалыбаевич. Саптық дайындық сабағында жауынгерлік даярлықтың бір бөлігі болып табылады. Біз матростарға қарусыз және қарумен саптық тәсілдермен қозғалыстарды, бөлімшелер мен бөлімдерді әскери қызметшілердің сапқа тұру алдындағы және саптағы міндеттерін және олардың әскери қызметшілердің ұрыс даласындағы қозғалысы мен кенеттен шабуыл жасаған кезек іс-әрекеттерін тәсілдерін үйретеміз. Қасы! Бір! Екі! Үр! Екі! Үр! Бір! Главным в своей службе военный моряк считает воинскую дисциплину, а также высокий моральный и боевой дух в коллективе. Как говорят моряки, поддерживая эти две составляющие, можно добиться высоких результатов. Вы смотрели программу «Честь имею». До новых встреч!